тұз ағзаның дұрыс және тоуасыз түрде қызмет етіп отыруына арналған қажетті компонент. Қазақта тұзға байланысты түрлі ырым-тыйымдар бар. Тұз тек тағамға ғана қоспай емес, өндірісте әйнек, қағаз, пластмасса, сабын сияқты 14,000 түрлі бағытта пайдаланылады. Орта ғасырларда тұздың қымбат болғаны соншалықты оны кейде ақ алтын деп атаған. Ендеше бүгін қолданыстағы ас тұзының пайдасы мен зиянды тұстарына тоқталсақ. Ас тұзы адам ағзасы үшін өте маңызды. Біздің денеміз тұзды өздігінен шығара алмайды, сондықтан ол тамақпен бірге келу керек. Тұздың тәуліктік нормасының 1/5 бөлігі асқазан сөлінің құрамдас элементі тұз қышқылын өндіруге бөлінеді. Бұл қышқылдың маңызы зор, өйткені онсыз ас қорыту жүрмейді. Егер денеде тұз жеткіліксіз болса, онда сіз қысымның төмендеуін, жылдам жүрек соғуын, әлсіздік пен тіпті денеңіздің құрысуын байқай аласыз. Адамның күндік рационында орта есеппен 8 граммға жуық ас тұзы болғаны жөн. Денеге көп күш түскенде цехтарда істейтін жұмысшыларға, алыс қашықтыққа жүгіретін спортшыларға тамақтағы тұзды қосқанда тәулігіне тұз тұтынуды 10 граммға дейін арттырған жөн. Дегенмен ересектерде күніне 5 граммнан ас тұз жеу қан қысымын төмендетуге және жүрек ауруы, инсульт және инфаркт қаупін азайтуға көмектеседі. Тұзды тұтынуды азайтудың басты артықшылығы жоғары қан қысымының сәйкес төмендеуі болып табылады. Америкалық диетологтардың айтуынша тұзды алтылық ағзадағы натрийдің артық болуына ықпал ететін ең қауіпті өнімдер. Оларға нан, шұжық, бургер, пицца, консервіленген өнімдер және жартылай дайын өнімдер жатады. Тұзды шамадан тыс көп қолданғанда да тудыратын қауіп-қатер аз емес. Ас тұзынан мүмкіндігінше бас тарту ешқандай жағымсыз әсерлер тудырмайды. Бірақ бұл өнімнен не үшін бас тарту керек? Басты себептерін қарастырар болсақ, тұз дәм сезу рецепторларын жояды. Адамның аузында миллиондаған дәм сезу рецепторлар болады. Біз қаншалықты тұзды тамақ жеген сайын олардың сезімталдығы соншалықты жойыла бастайды. Семіздікке ұшыратады. Тұз тәбетті арттыруға әсер етеді. Тұздың әсерінен ағзада сұйықтық көбейіп, артық салмақ қосылады. Шығару жүйесіне түсетін ауыр салмақ. Ағза тұз өнімдерін тердің, жастың және несептің көмегімен шығарады. Оның мөлшері көп болған жағдайда бүйрекке ауыр күш түсіп, бүйректер толық істен шығуы мүмкін. Сондай ақ жүрек қан тамыр жүйесінің жұмысқа қабілеттілігінің нашарлауына да тікелей әсер етеді. Сонымен қатар буындар мәселесі. Тұз ағзадағы сұйықтықтың теңгерімін бұзатындықтан шеміршектер үйкеле бастайды, ал бос қалған жерлерде тас қалдықтары жиналады. Ас қорыту жүйесі жұмысының нашарлауы. Тұздың айтарлықтай ащы екенін ескеру керек. Шырышты қабаттармен тікелей байланысқа түскенде оларды қоздырып, тіпті бүлдіруі де мүмкін. Көру аппараты жұмысының бұзылуы. Тұзды шамадан тыс пайдаланатын адамдардың көру қабілетінің көрсеткіші айтарлықтай төмен болады. Бұл қан тамыр жүйесіндегі қысымның жоғарылауымен және су мөлшерінің шамадан тыс болуымен байланысты. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымына мүше мемлекеттер 2025 жылға қарай жаһандық тұзды тұтынуды 30% қысқартуға келісті. Себебі тұз қорытылмайды және ағзаға сіңбейді. Оның қоректік қасиеті жоқ, құрамында витаминдер болмайды. Сондықтан күнделікті қолданыстағы тұздың мөлшерін жіті бақылауда ұстағаныңыз абзал.